Әдебиетіміздің негізіне қаланған бірінші кірпіш Абай сөзі. Ең ардақты орын да Абайдыка. Бұл ұлт зиялысы Міржақып Дулатовтың Абайға берген бағасы. Расымен ақ, қазақ әдебиеті дегенде әуелі ойға оралар тұлға Абай. Біз арнайы жобада Абай шығармаларындағы философиялық ойды талдаймыз. Бағдарламаның бүгінгі қонағы филология ғылымдарының докторы профессор Серік Асылбекұлы. Қош келдіңіз аға. Бүгін Абайдың қай өлеңін оқимыз? Өлсе өлер табиғат адам емес деген өлеңін оқиық. Мархабат. Өлсе өлер табиғат адам өлмес, ол бірақ қайтып келіп ойнап келмес. Мені мен, менікінің айырылғанын өлді деп ат қойыпты, өңкей білмес. Көп адам дүниеге бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге сияма ойлаңдаршы, өлмей тұғын артына сөз қалдырған. Кім жүрер тіршілікке көңіл бермей, бақи қоймас фәнидің мінін көрмей, міні қайда екенін біле алмассың, терең ойдың келміріп соңын өрмей. Дүниеге дос ақиретке бірдей болмас, екеуі тап бірдей орны қалмас. Дүниеге ынтық, мақшарға амалсыздың, иманын түгелдеуге аузың бармас. Бағдарламаның түсіріліміне қолдау көрсеткен Қазақстан Республикасы ұлттық кітапхана ұжымына алғыс айтамыз. Иә, адам өлмес дегеннің мағынасы аға, жалпы өз өлсе де артына қалдырған сөзі, ойы өлмейді дегенге саяды. Жалпы Абай бұл өлеңінде не туралы айтқысы келді? Сіздің пікіріңізді тыңдасақ. Менің ойымша бұнда Абай адамның рухының, жанының ең басты нәрсе екенін айтып отыр. Біз өзіміз мына дүниеге шетшекс галактикаға терең оймен қарайтын болсақ, мына адамның дүниедегі ең ғаламат нәрсе, менің ойымша Данте Алигьери айтпақшы, әлемнің ең ұлы ғажайыбы ол адамның жаны секілді. Адамның жаны ол мұхиттан да терең, теңізден де терең, шалқар, көз жеткісіз, оның иірімдері өте көп. Яғни Абай бұл жерде мынандай сөз айтады: менімен дейді, менікінің айырылғанын өлді деп ат қойыпты, өңшең білмес дейді. Яғни біз біреу қайтыс болса кейде біз өлді деп айтамыз. Мысалы пәленше өлді дейміз, бірақ шынында да адам өлмейді екен. Адам өлетін тек менікі екен. Менікі деп отырған мына адамның сыртқы қабығы, мына денесі, сүйегі, еті, ал мен деп отырған адамның жаны. Менімен менікінің айырылғанын өлді деп ат қойып деген үшін білмес. Сонда біз жаңа өлді деген кезде біздің тәніміз ғана өледі екен, ал жанымыз өлмейді екен, мен өлмейді екен, менікі ғана өледі екен, оның сыртындағы қабығы. Соны біз өлді деп айтады екенбіз. Негізі қазақ көп нәрсені білген ғой. Қазақ айтады, қайтыс болды дейді. Яғни бір кезде Алла Тағала оны жаратып еді, Алла Тағала енді оның жанын қайтарып алды. Алла Тағалаға жан қайттан кетті деген сөз. Яғни сонда біз өлді деген дұрыс емес екен, қайтыс болды деген. Яғни біздің жанымыз қайттан өзімізді жаратушы Аллаға қайттан кетеді екен. Соны айтып отыр, адам өлмейді дейді. Адамның мені өлмейді, мен деген жан өлмейді, өлетін тән ғана дейді Абай. Сондықтан дейді, біз мәңгілік нәрсенің азығын көп күйттеуіміз керек дейді. Біз тәннің азығын көп күйттеп кетеміз ғой кейде, тіршіліктен. Жесем, тойсам, қыдырсам деп жаңағы тәннің ләззатын көбірек ойлап кетеміз. Ал жанымызды біз жетілдіріп жатырмыз ба? Жанымызды ғұмырын ұзартып жатырмыз ба? Онымен көп шаруамыз болмайды. Ал жан не арқылы толығады? Ол білім арқылы, тәрбие арқылы, рух арқылы толғады, яғни. Абай соны айтып отыр. Содан Абай айтады, фәнидің фәни деп отырғанымызда жалған дүние ғой бүгінгі.
Ал бақи деп отырғанымыз мәңгілік дүние, о дүние. Сол о дүниенің де қамын бұ дүниеде ойлау керек. Яғни ертең Алланың алдына барған кезде рухың таза болып, кіршіксіз болып барса, жүзің жарық болады. Ана жақтағы өміріңде сән салтанатты болады. Сондықтан тек тәннің қызығын күйттей бермей, жаныңды, яғни рухыңды шыңдауға көп көңіл бөл. Сондықтан да жаңағы терең ойдың телміріп соңына. Өте дұрыс айтты. Сол ал енді жанды жетілдіру үшін ол терең ойдың телміріп соңына еру керек. Терең ойдың соңына еру деген не деген сөз? Ол ғылым, ол өнер, ол оп-оңай келе алмайды адамға. Ол үшін сен терең ойлану керек. Адамның өз-өзін рухани тұрғыдан байытуға шақырады. Адам дейді, сен өзіңнің жаныңды жетілдір дейді. Оны қалай жетілдіресің? Рухани тұрғыдан өнерді, ғылымды, тәрбиені игеру арқылы ғана сен жаныңды жетілдіресің. Жаңағы Шыңғыс Айтматов айтпақшы, бұл өмірдегі өмірдің ең басты мәні не деген кезде, ол кісі былай деп айтады. Менің ойымша дейді, өмірдің басты мәні адамның рухын шыңдаған үстіге шыңдай беру. Яғни жанды шыңдаған үстіне шыңдай беру, жақсарта беру, нәзік ете беру, әдемі ете беру деген сөз ғой енді. Ал енді әлемнің тағы бір ұлы жазушысы Федор Михайлович Достоевский айтады, красота спасет мир дейді. Сұлулық әлемді құтқарады. Сұлулық деп отырғанымыз ол жанның сұлулығын айтып отыр. Сол жан сұлу болған кезде әлем барлық бәлематардан құтқарылады деп отыр. Рахмет аға. Шынымен ақ, адамның жан азығы байы берсін, және де абай айтқандай, дәл осы артымызда өлмейтін сөз қалсын деген келеді. Бүгін бізге арнайы уақыт бөліп, студияға келгеніңізге рахмет. Сау болыңыз. Құрметті көрермен, мен өздеріңізбен келесі бағдарламаға дейін қоштасам, аман сау болыңыздар.